Қылмыстың алдын алуда жергілікті полицияның маңызы зор. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы құқық қорғау академиясының проректоры Еркін Оңғарбаев хабарлады. Оның айтуынша, құқық қорғаушылар мен жергілікті басқару органдарының бірлесе жұмыс істеуінің арқасында жоғары нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік бар. Енді учаскелік және кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспекторлар жергілікті биліктің тапсырмасын орындауы тиіс. Сондай-ақ болашақта полиция патрульдері қаланың орталығын ғана емес, адам аз жүретін шеткері көшелерді де бақылауға алу керектігі бас айтылды. Теперь я надеюсь, что наши местные органы власти. Енді болашақта жергілікті басқару органдары өз бағдарламасында қызметінде қылмыспен күреске баса мән береді деп ойлаймын. Себебі халық өзі тұрып жатқан жер қауіпсіз болуын қалайды. Бұл ретте жергілікті басқару мен жергілікті полиция бірлесіп нәтижелі жұмыс істейді деп үміттенемін.